жалғаса жалғасады. Студиямызға қонақтарымыз да келіп жайғасты. Енді танысып өтсек. Қадірменді көрермен, студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Қоғам белсенділері Сейдәлі Дүйсебайұлы және Қайрат Кәрібаев. Студиямызға қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Күндеріңіз қалай басталды? Әдемі, жақсы. Енді мына бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз рухани жаңғыру аясында киелі жерлер тақырыбы. Осы төңірегінде өздеріңіз барып, көріп жүрген екесіздер, сол төңірегінде сіздерді шақырып отырып. Қалай болып жатыр? Экспедиция деп айтамыз ғой, қалай болады қайыр? Саяхат. Саяхат, иә. Саяхат қалай болып жатыр? Сол турасында бастасақ. Енді біз басын бөлігі көптеген экспедиция деп шығамыз. Саяхат дейміз, туристік жорықтар дейміз. Соның бәрін мынау киелі жерлерді өзіміздің елімізде бұрынғы оңтүстік Қазақстан облысы, қазіргі Түркістан облысы және Шымкент қаласында да бар бірқатар. Сол жерлерді аралаған себебіміз мынау көп халық қалың бұқара біле бермейтін жерлерді насихаттауды әлеуметтік желі арқылы өзіміз сол өрнек тобымен жігіттер көбінесе сол жасап жүрдік. Сосын барып ол жаққа жас буындар жасөспірімдер ерте бастадық, оларды көрсін үйренсін деп. Жалпы рухани жаңғыру деген бағдарламаның өз мәні өте тереңде жатыр. Тек қана іс шара флешмоб емес, жалпы көптеген пайдалы істер атқару, оны практика жүзінде балаға үйрету керек. Мынау сенің көлің, мынау сенің тауың, мынандай жерде киелі тарихи жерлер бар, мына жерде киелі орындар бар, осының бәрін біліп жүр деп. Енді өскелең ұрпаққа дұрыс тәрбие беру үшін осындай мақсатта ұйымдастырған шараларымыз өз жайлап нәтижесін жетіп жатқан сияқты. Себебі көптеген мектептер өтінішпен шығып бізге де осы экскурсия ұйымдастырсаңыздар деп ұсыныстар түсуде. Атап айтқанда қандай жерлерге бардыңыздар? Мен біз негізі көбінесе облыс көлемінде мынау созақ ауданындағы көптеген петроглифтерді араладық. Өткен жылдың өзінде бір 10 шақты рет шықтық. Одан басқа мынау әлбетте әлемге әйгілі арыстан баб, Түркістандағы кесене бар. Сонан басқа мынау Қазығұрт ауданындағы біршама жерлер бар. Ясу дейміз, басқа дейміз, тіпті табиғи объектілер болды. Адамдар 2-3 күнде жүретін, ол жаққа да барып қайтып, Мақпал көлі, Сусынген деген жерлер бар. Атай берсек көп. Ал енді қаламыздың өзіміздің территориямыздағы ол енді республикалық маңызы бар бірнеше мына сайрам елді мекенінде орындар бар. Оны енді бізде бөлісіп қойғанбыз өзіміз арасында. Оны жақсы меңгерген мынау. Иә, біз Сейдәлі ағаның парақшасынан көбінесе жаңағы біздің Шымкентке қарасты жерлердің киелі орындардың пост дейміз ғой өзімізбен тілмен айтқанда жазбаларын көбірек оқимыз. Көбінесе сіздерге хабарласып жаңағы жекелеріңізге шығып бұл қай жерде деп қызығушылық танытатын адамдар баршылық па енді сіздің жазбаңыздан кейін? Иә, ол сұрап жататындар көп. Әсіресе мынау сайрамға қатысты. Сайрам тұрғын алабында орналасқан жаңа қайрегең айтып өтті, жаңа республикалық маңызы бар киелі орындар тізіміне енген мынау қасиетті Қазақстан несі бойынша жаңа қасиетті Қазақстан деген тізбе жасалды ғой. Сол тізбеге енген Ибрагим ата, Қарашаш ана, Абдел Азиз баб, Мирәлі баб, Қожа Салих, Қазы Байза, Мариям Биби деген сияқты көне заманның көне заманнан жеткен жаңағы сәулет ескерткіштер кесенелері бар. Сондай ақ жаңағы сол жерде археологиялық ескерткіштер бар. Көне Испичак қаласының орны. Осыларға қатысты сұрақтар көп келеді. Бұл жөнінде біз мынау Google Maps дейтін бар, Google карта. Оған арнайы ендірумен айналысатын тобымыз бар жаңағы. Нұржан Сәдірбекұлы, Асхат Шотаев секілді мына қайрекең сияқты өзі тобымыз бар. Жаңағы өрнек тобы бар. Жүрген жерімізді осылай Google Maps-қа ендіру арқылы насихаттап жүреміз. Ақпараттар беріп отырасыздар иә, толық ақпарат. Бұл Шымкенттің өзінде жаңағы республикалық маңызы бар киелі орындарға енген мына цитадел. Цитаделдің өзі қазір мынау қала басшылығының бастамасымен көне Римнің ескерткіштермен сәйкестендіріп жатыр. Соған жеткіземіз деп талпынып жатыр. Құдай қаласа енді бұл да үлкен танымал орындардың бірі болады деп ойлаймыз. Жастар деп қалдыңыздар. Жастардың жалпы қызығушылығы қалай осы дүниеге? Қазір мынау ұялы телефон, гаджетті бас алып, жан жағына көз салып дегендей оянып жатыр ма бір қызығушылық? Сіздермен бірге баруға жалпы жаңағы ұсыныс тастайтын жастар бар ма? Барған бір бөлек, көріп жүріп қызығушылық танытқан бір бөлек болады. Бұл жаңағы рухани жаңғыру бағдарламасының негізгі мақсаты осы. Мынау балалар тек қана мынау интернеттен, мынау смартфоннан көріп емес, өзі барып көріп соны танысу. Экран сыртына шығу. Еңбек етсең ерінбе демекші. Көп өтініштер.
биылдың өзінде үлгер алмай қалдықпыз. Оқушылар каникул кетіп қалды. Енді күзден бастап осы цикл ары қарай жалғастырсақ деп. Біздің осында Сәкен отыр, біз отырмыз. Ғани дегеніміз бар, Назарбек, Мақсат Елбаев деген жігіттер бар. Оларда мысалға өз ебін еркін, ақысыз оқушыларды ертіп баруға арқашан дайын, уақытын бөліп. Тек қана мектептер өздері жаңағы көлігіне басқасына шығын ата-аналар көтереді. Ал гид қызмет, оны өзі мысалы әбес тұр, негіз қаражат тұрады. Ал біздің жігіттер осы болашақ ұрпаққа ерте дұрыс білім беру мақсатында елімізге сәл болса пайдамыз тисін деп, біз онда қызмет тегін көрсетуге дайынбыз. Демек, нәтижесін беріп жатыр жұмыстарыңыз, иә? Жаңа ғана мен осы сұрақты қояйын деп отыр едім, сіздерді қаржыландыратын бір ұйым бар ма деп. Бірақ сіз көбінесе тегін жұмыс көрсететіндеріңізді айтып өттіңіздер, иә? Дегенмен әкімшілік тарапынан болсын, мәдениет басқармасы тарапынан болсын, сіздерге қандай да бір қолдау көрсетілмей ма? Ол жағынан әкімдік тарапынан осы соншалық қолдау көріп отырған жоқпыз, бірақ мына қазір мына рухани жаңғыру штабы құрылғалы бері мына ақпараттық жағынан жаңағы сілтеме жаңағы көмек консультация жағынан рухани жаңғыру кеңсесі көмектесе бастады соңғы кездері. Оған дейін ешқандай қолдаулар болған емес. Оның бір себеп өйткені біз сұрамаймыз. Өз еркімізге еріктілер клубы дейміз. Ол еріктілер клубы өз еркімен шығады. Өзімізге де таза ауаға шығып физикалық нагрузка бір шеттен ертең өскелең ұрпақ біреу есіне түсіріп жүреді ғой кезінде мына ағайымыз апарды деп. Дегенмен бұл жерде еңбек бар ғой Қайрат аға, иә? Бұл жерде еңбек бар. Егер сіздерге жаңағы демеушілік жасаймын дейтін басқа жеке тұлғалар болсын, қабыл аласыздар ғой, иә? Енді кетер емес түсінікті. Енді бірлесіп жұмыс істеуге дұрыс дұрыс, иә. Енді басқа өңірлерден хабарласып жатқан адамдар бар. Иә, мысалы қызығушылық танытып. Мүмкін шетелдерден болма. Шетелдерден мен шетелдіктермен жұмыс істеп көрген жоқпын, бірақ мына жақында ғана Павлодардан бір топ келді. Павлодарға мына өзіңіз білесіз, мына қасқа су сіңген туристік соқпағымен жүріп өттік. Осындай басқа өңірлерден біздің табиғатымызға, біздің тарихымызға деген тарихи нысандарымызға, сәулет ескерткіштеріміз деген қызығушылықтар өте жоғары, өте жоғары. Өйткені дәл біз сияқты ескерткіштері бар, біз сияқты табиғаты бар, басқа Қазақстанның басқа өңірлерімен мысалы сұрамайсыз. Бізде көп фишкалар өте жоғары. Жаңағы басқа өңірден де адамдардың қызығушылығын тартып жатқаны, өйткені қазір бүкіл жаңағы аудитория әлеуметтік желіге ауған заман ғой енді. Аудиторияда жақсы дәріптеліп жатыр деп түсінуімізге болады. Алдағы уақытта тағы сіздер бармаған жерлер бар ма? Мына жерді көрсек баруға қауіпті, мысалы, жүрексініп жүрген. Иә, арман болып жүрген. Иә, сондай бір көрсек деген секілді. Енді сіздер көрмеген жер аз деп айтсам болады. Мен өзім келетін болсам, Қайрекең енді өзі білетін жер, енді біз мен өзім экстримге өте құмармын. Сайрам бөгем ұлттық паркін мен асу жабалық түйісетін жерлер бар, ол неден өгем қыраты деп айтамыз, Кребет Угамский. Сол өгем қыратын ары жағында Аю төр деген жер бар, сол жерді көргім келеді. Содан кейін Бетпақдалаға әлі барып көрмеппін, осы екі жерді көргім келеді. Қайреке, сізде қысқа сұрақ. Бізде де осы. Жалпы әлі баратын жерлер көп, облысымызды көлемі кішкентай болса да аумағымыздың өзіміздің. Бірақ дегенмен мына Шымкент өзінде біраз игеріп алудың өзі ертең, өйткені келетін қонақтарға жақсы гид бола білуіміз керек. Сол үшін әрдайым жақсы біліп алуымыз керек. Енді сіздердің ертіп жүретін адамдарыңыздың жас ерекшелігі бар ма? Шектеу қойғансыздар ма? Мысалы, балаларды ертпейміз, осы жас пен осы жас аралығындағы адамдар бізбен бірге жүре алады деген сияқты. Енді маршрутқа байланысты, егер тау тас болатын болса, біз 7 жас 10 жастың арасында балдарды, ең жасы 7 жас болу керек. Сонсыз бар жүкті әйелдерді, болмаса қарт кісілерді алмауға тырысамыз. Түсінікті. Айдалада давлениесі басқа болса, құлап жатса, ол бізге неприятно. Түсінікті.